Қызмет еткеніне 120 жылдан асқан қазақстандық темір жолда 600 жылдан астам уақыт жұмыс істеуі мүмкін бе? Әрдайым кадрдан тыс қалатын нағыз шойын жол батырлары кім? Темір жол жүйесіне ғұмырын арнаған адамдар жайлы транспорт және логистика бағдарламасының келесі санында. Теміржолшылар халқы ерекше. Түсініксіз түрлі терминдер бұл салада алыс адамдарды сарсаңға салуы мүмкін. Жалпы теміржол бұл мемлекет ішіндегі мемлекет. Қазақстанда шойын жол романтикасына берілген адамдардың саны 160 мыңнан асады. Аталған қызметкерлердің барлығы жыл бойы, тәулігіне 24 сағат, ауа райының суық ыстығына қарамай, жұмысына 200% беріліп істейді. Барлығы не үшін деген сұрақ туындайды. Бұл сіздің, біздің межелеген жерге уақытылы, әрі ыңғайлы жетуіміздің, сонымен қатар еліміздің түкпір-түкпіріне түрлі өнімдерінің сол қалпында жөнелтілуінің кепілі. Жапаровтар отбасындағы ағайындар түгелдей темір жолшы. Олардың жалпы еңбек өтілін есептесек, ұрпақ жалғастырған уақыт 700 жылдан асады. Династиямыз біздің басталды менің әкемнен. Әкем мен 72 жылы станаға келіп, проводник болды. Проводник болып 40 жыл жұмыс істеп, солай пенсияға кетті. Мамам да осында ОПП-де жұмыс істеді. Бәлігінім, мен, бәлігіміз осы темір жолда істедік. Папымның інілері, інілерінің балалары, бәлігі. Мен апамның баласы жұмыс істейді осы темір жолда. Осындай бәріміз темір жолда жұмыс істейміз. Мен 20 жыл мына станцияда жұмыс істеймін, а общий стажым мен 32 жыл. Сәуле ханым өз жұмысының өмірінде маңызды рөл алатынын айтады. Оператор тіпті паркте кезекші болып та жұмыс істеді. Көптеген жыл бойы еңбек қауіпсіздігі бөлімінде инженер болды. Сонда көзге түсті. Бүгінде ауысымды үйлестіру маманы болып жұмыс істейді. Бұл аса маңызды қызмет. Ағаттық кетсе, станциядағы жұмыс уақытша тоқтап қалуы әбден мүмкін. Басты міндеті барлық қызметкердің жұмысы әрдайым уақытылы және орнында жұмыс істелуін бақылап отыру. Бүкіл темір жолда істейтін 32 жыл, станцияда 20 жыл істеймін. Темір жолда мен нарядчик болып істеймін қазір. Жұмыскерлердің сменаға қатысудың барлығының несіне мен жауап беремін. Сол каждый сменаға түнге күндізге келген кісілердің каждый несіне жауап беремін. Темір жолды қашып уже сынып кеттік қой қанымызбен. Темір жолсыз уже жүре алмаймыз. Темір жолсыз үйдің қасында темір жол. Темір жолдың маңайында тұрамыз. Темір жол күні бойы түні бойы жұмыста да үйде де темір жол. Біздің қанымызда темір жол. Рахима ханым темір жол бойынан көрінбесе де жалпы жүйенің дамуына, ілгері жылжуына үлкен үлес қосады. Экономикалық жоспарлау бөлімінде ширек ғасыр уақытта еңбек еткен. Бүгінде осы саланың көшбасшы маманы. Мен осы темір жол саласында 26 жыл бойы істеп келе жатырмын. Мамандығым экономист болады. Қазір жоспарлау бөлімінің бастығын станция астанасында басқарып жатырмын. Темір жолға келгеніме менің әкем себеп болды. Ол кісі үлкен осы темір жол саласында істейтін үлкен династия дейді ғой орысша, соның басы болады. Енді ол кісі марқұм болып кетті. Семьядағы бірнеше туысқандарым осы 46 жыл темір жолда істеп кеткен. Ол кісі де осы дүниеден өтіп кетті. Соларға қарап осы темір жолға келіп бір жылды істейін деп келген кішкентай қыз міне уже 26 жыл осы салада қалып отырмын. Өте ұнайды. Темір жолымыз не өркейіп келе жатыр, деңгейі өсіп келе жатыр. Осы республикаға халықаралық масштабында өсіп келе жатырмыз. Қаншама өздеріңіз көріп жатырсыздар. Жаңа темір жол салынып жатыр, жақсы проекттер енгізіп жатыр. Соған бәрі қуаныштымыз. Енді бізге өзіміз кішкентай салада кішкентай не жұмыс істеп жатсақ та, сол өзіміз үлесімізді қосып, соған бәріне тырысып жатырмыз. Қазақстандық локомотивтің айтулы өзгерістерсіз алға жылжуы екі талай еді. Ал қарапайым темір жолшылардың бұл қатарда Рахима ханымның бұл жұмысқа қосқан үлесі орасан зор. Темір жол деген мен өмірім, негізі осы темір жол саласында мен өзім жолдасымды кездестірдім. Бала шағалы семьялы болдым. Темір жолдан көп жақсылық көріп жатырмыз.
бұл салада өте маңызды істер істеліп жатыр. Жол тасымау, жолаушылар тасымау, жүк тасымау деді. Екі қызым өсіп жатыр. Бастаушы сыныбын жаңа бітіріп жатыр. Біреуі 5-ші ГГУшты, біреуі 4-ші. Енді болашақтарында қандай мамандық олар өздеріне таңдайды, оны мен өздерінің несіне белгілеп отырмын. Қазір балалар өздеріңіз білесіздер. Бұрынғы біз сияқты емес, да? Қазір өздеріне развитие больше. Енді былай бітіп сұрағанда, енді теміржолға, пока теміржол деп айта алмайды. Теміржол саласының қызметкерлері бұл салада өмір бойы жұмыс істейтіндігімен ерекшеленеді. Күлән Сүйімбаева да парк кезекшісі қызметінде 17 жыл жұмыс істейді, ал теміржол турасына 30 жылын арнады. Зуылдап өткен пойыздар секілді жылдар да сырғы бағып барады, дейді теміржолшы. Технику закончила, потом институт закончила и пришла, вот работаю на железной дороге, на станции, именно на станции я работаю уже 10 лет. И мне эта работа очень нравится. Работа интересная очень. Я отвечаю за пассажирские поезда, своевременное прибытие управления поездов, обработка поездов. Ал Өркен Қалмағанбетов, біздің нәзік жанды кейіпкерлеріміз секілді темір жолда қызмет еткеніне ұзақ болған жоқ. Бірақ 9 жылда аз емес. 2008 жылы колледжді тәмамдаған ол Елорда темір жолдарын бағындыруға бет алды. Алғашында дабыл қағушы, жылдамдық үйлестіруші болып жұмыс істеді. Өркенің жанұясында темір жол саласында қызмет еткен адамдар жоқ болғанмен, ұрпағының өз жолын қуса деген арман бар. Біздің жауап беретін жұмыста жол қауіпсіздігіне, темір жол бойындағы мүліктердің сақыраны істейді, олғаш айтқанда соған жауап береміз. Біздің отбасымызда темір жолшы жоқ. Мен жалғыз адамым темір жолшы болған. Маған ықпалдық танытқан менің өзі нағашы ағам болған. Сол кісі осы оқу барысында ықпалдық танытып. Енді менің балам әлі кішкентай, нәресте әлі. Әрине, егерде өзі кейін қалап жатса теміржолға барғанын қалаушы едім негізі. Бірақ ала білет, уақыт көрсетеді. Теміржол саласының болашағын жалғайтын ұрпақ та өсті. Күні кеше оқу орындарында тәлім алған бозбалар бүгінде бар білімін теміржолда сынап жүр. Алға қойған мақсаттары да қуантарлық. Осы жұмысқа оқу бітіріп, колледжден сразу осы жұмысқа орналастым. Электрик болып басында. Сосын біртін-біртін дежурный папероны болып, должностьты көтеріп, жайлап өсіп келе жатырмын. Бұйыртса, алдымыздағы жылы высшее образованиемді бітіріп, бұйыртса, жақсы жұмысқа орналасамын деп тілеймін. Мен бұл салада әжем істеген, туған өзімнің әжем, одан кейін сестраларым, барлық семьямыз бойынша, барлық осы теміржолдамыз, солардың жолын қуып келе жатырмын. Теміржол саласына келгелі 3 жыл болды. Істеп келе жатқаныма. Келген пойыздарды шығарып салып, күтіп алып, тазалығын және перронның. Келген пассажирлермен қауіпсіздік әрқайсысын. Бүгінде теміржол турасында заманға сай сервис пен қызмет көрсетуге екпін жасалып жатыр. Мәселен, астаналық теміржол бекетіне келетін қала тұрғындары мен қонақтарының сұрақтарына дұрыс жауап беріп, жылы қабақ таныту қажет. Сізге бұл оңай болып көрінер, алайда мыңдаған жолаушының көңілін табу шыдамдылықты талап етеді. Теміржол саласына өмірін арнаған жандардың қатарында Мадияр Аманбаев бар. Жас маман оқу тәмамдаған соң еш ойланбастан таңдаған мамандығы бойынша жұмыс істеуді шешті. Бүгінде ол жаңа теміржол кешенінде белді қызметкер. Жаңа вокзал туралы сұрақ өте көп, өйткені барлығы әлемдік деңгейге сай жасалған. Жаңа вокзалға келіп жатқан жолаушылар таң қалып жатыр, олар қызығады, сұрайды бізден ақпарат, біз оларға дұрыс ақпарат береміз, жол көрсетеміз. Біздің Нұрлы жол вокзал кешенінде 6 жол бар, соларға дұрыс бағдар береміз. Біздің көмегіміз арқылы олар қалаған пойызына отырып жолға аттанады. Транспорт және логистика бағдарламасы жұмысы оңай емес, жолаушылардың жылдам әрі қауіпсіз қозғалуына жауапты мамандарды кәсіби мерекелермен құттықтай. Көлік жүргізушілеріне жолдан шеге табылмауын тілесек, темір жолаушыларға темірдей жүйке тілеуді жөн көрдік. Құрамдар мен локомотивтер жылдамдығы артып, бұл саладағы жақсы жаңалықтар еш таусылмасын.